Ассалаумағалейкум отандастар. Біраз кішкене елдердің сұрауы бойынша біраз кішкене видео түсірейін деп біздің мына қыз келіншектер көбінесе сұрайды да, осы фар туралы сұрайды, қалай қосу керек деген сияқты. Мынау дәл қазір мысалы үшін жанып тұрған бұл деген ДХО, дневной ходовой огни дейді, ол күндізгі оттықтар деп атайды. Бұл деген қай кезде жағады? Егер машина күндіз осындай күн ашық кезде қосылады. Бұл негізі өзі моторды қосқан кезде, қозғалтқышты орнынан қозғаған кезде өзі жанып тұрады. Бірақ арт жақта, алды жақтағы көлемдік оттар жанбайды. Арт жақта, мынау негізі учебный машина көрсетіп тұрғанымыз. Арт жақта, алдыдағы көлемдік оттар жанып тұрған жоқ. Енді егер осы көліктің біз қазір габариттерін жағатын болсақ, көлемдік оттар, ол деген мына жерде қарасаңыз, мына жерде сол жақ, рөлдің сол жағында мынандай рычаг бар. Ол деген көбінесе осы жапон көліктерінің бәрінде осындай болады негізі. Мына жерде қарасаңыз, off деп жазылып тұр. Көрінетін шығар да. Немесе ортасында бір нүкте бар, фардың суреті бар. Бұл деген яғни қазір деген off дегенде тұр, яғни ол өшіп тұр. Енді оны былай бұраймыз. Бір рет бұрсақ, ол деген меткаға келіп қосылды. Ондай кезде біздің габариттеріміз жанады. Біз габаритті қосқан кезде габариттер жанып тұр. Бұл көлемдік оттар дейміз. Егер жаңа көлемдік оттар жанған кезде қарасаңыз, неге жаңа ДХОсы өшіп қалды. ДХОсы өшіп қалды. Одан басқа тағы бізде одан ары қарай бұрасақ, рычагты ары қарай бұрасақ, тағы бір бұрасақ, онда фар жанады. Фар жанған кезде ол фар деген жақын және алыс жарық деп аталамыз. Мына жерде қарасаңыз, көрініп тұрған шығар. Фар жанып тұр. Егер осы рычагты жаңа фарды қосқанымызды біз ары қарай итерсек, кері машиналарда керісінше бері қарай бүйтіп итерсек, онда алыс жарық жазылады, дальний свет. Дальний свет жанған кезде мына жерде приборда көк, көріп тұрсыздар, көк лампочка жанып тұр. Ондай кезде дальний свет. Мына жаққа да стенаға да түсіп тұр. Неке байқасаңыз, ол дальний свет кішкене жарықтау. Ол дальний деп, яғни 150 метрға дейін түсетін ол свет. Енді дальнийді өшіру үшін кері қарай тартып қоямыз. Ал кезде біз рөлде келеткен кезде, мысалы үшін, рөлде келеткен кезде фарымыздың бәрі өшіп тұр дейік күндіз. Біз қаланың ішіне негізі қаланың ішінде жалпы населенный пункт дейміз ғой, населенный пунктта бізге не қосуға болмайды. Дабыл соғуға болмайды. То есть звуковой сигнал дейміз ғой, соны қосуға болмайды. Оған да көп себептер бар, өйткені ол қаланың іші. Сондықтан біз қаланың ішінде бір көлікке ескерту үшін, озу үшін, тағы басқа нәрсе үшін мына жаңа поворотты қосатынды өзімізге қарай тартып қаламыз. Бүйтіп тартып қанда қараңыз, мінекей көк свет, ана жаққа да қарасаңыз, свет жанып өшіп отыр. Бұл деген алыс жарық, жаңағы дальний свет қосылады. Бұны ескерту белгісі дейді. Жаңағы айттық қой, дабыл соғуға болмайды қаланың ішінде. Сол себепті дабылдың орнына нені қосамыз, осы светті ғана қосамыз. Одан басқа тағы қыздардың сұрап жататын нәрсесі бар. Мына поворот жаққанда қай жаққа қосамыз деп. Мына тұрған енді рөліміз ғой. Енді рөлді мысалы екі қолмен ұстаймыз. Қазір мен оң қолмен камера ұстап тұрғаннан кейін телефон ұстап тұрып, сол қолмен ұстап тұрып, сол қолды бұрайық. Бұрған кезде мысалы төмен қарай бұрамыз. Төмен қарай бұрғанда қолымыз қалай кетеді? Төмен жаққа қарай кетеді. Төмен жаққа кеткендіктен мына рычагты да төмен қарай басамыз. Қазір мен қарасаңыз, поворот жанып тұр да. Поворот жанып тұр. Енді өшірейік та, енді жоғары қарай қосақ. Яғни біз рульді жоғары бұрғанда, мынаны жоғары қарай қосамыз. Онда қарасақ, мінекей оң жақ жанып тұр. Өшіреміз.
Бұл құрметті көрермендер, бұл біздің жаңағы жарықта сыртқы жарықтар туралы әңгіме. Енді автомобильдің ішіне көшетін болсақ, жаңа мына қосатындардың бәрін көрсеттік. Енді ол жапондық көліктерде, мына Кореяның көліктерінде осыған ұқсас. Енді немістің көліктерінде негізі төмен жағында қосатын бар. Ал енді поворотты қосып ажырату, оның бәрі осы бәрі бірдей. Сол қолда, егер руль сол жақта болса, автомобильдің бәрі сол қолында. Мына жақта да тағы бір жақ бар. Енді ол терезе сүрткіш. Қазір мысалы қосып қойсақ, мынаны төмен қарай бассақ, мінекей қосылады. Енді әрі қалай болады, кейде мына жерде 2 рет қоссақ, онда тоқтамай қосылып тұрады. Егер одан тағы төмен түсірсек, тағы бір, онда жылдам істеп кетеді. Көрдіңіз ба? Мынау ақырын істеп тұрады. Ана бірінші положениесі болса, анда-санда ғана қосылып тұрады. Көрдіңіз ба? Анда-санда қосылып тұрады. Енді оны жоғары көтерсек, онда тоқтайды. Мына жерде тағы өзіне қарай тартатын бар. Тартсақ та онда су шашады. Енді оны көп нәрсені, енді оны әр көліктің кішкене ерекшеліктері болады. Бірақ оны өздеріңіздің көліктеріңіз отырған кезде үйренесіздер. Енді тағы бір айта кететін нәрсе, мына автомобильдегі айналар туралы. Мына тұрған айна, бұл айна ортада, салонда тұрған айна. Бұл негізгі айна деп айтамыз. Себебі негіз дейтін, осыған көп уақыт көзді жүгіртіп отыру керек. Жанымызда да айналар бар. Оң жақта бір айна тұр, мінекей, сол жағымызда да бір айна тұр. Бұл айналар қосымша айналар дейді. Бұл қосымша айналар мынаған көп көз жүргіземіз еді қой. Сондықтан қосымша ретінде мыналарға да көз жүгіртіп отырамыз. Бірақ енді жолда келеткен кезде бастапқыда жүргізушілер әлі тәжірибесінің аздығы болғандықтан көбінесе мына айнаға көбірек қарап отыра келеді. Өйткені біз алдыға қарап отырамыз ғой, бір 100-150 метр жерге қарап отырғаннан кейін мына айнаға да көз жүгіртіп отырғанымыз ыңғайлы. Осы айнаға көп қарайды жүргізушілер, содан кейін мына айнаға. Өйткені бұл жақынырақ болғаннан кейін екі айнаға көз жүгіртіп отырады. Мына айнаға көп жүргізушілер қарай бермейді, себебі ол алыстау болғаннан кейін қарай алмайды. Бірақ енді ол жүргізушінің тәрбиесіне байланысты, келешекте ол енді көп тәжірибе жинағаннан кейін барлық айнаға қарап үлгеретіндей болады. Енді мына айнаға көз жүгірту керек деп жатқан себебіміз неге? Өйткені біз жүріп келе жатқан кезде артымыздан басқа көлік жүріп келе жатуы мүмкін. Ол көлік бізден жылдамырақ жүріп келе жатса, бізді қуып жетеді. Енді оны біз жүріп келе жатып, мына айна арқылы анда-санда көзім жүгіртіп көріп отырамыз. Егер ол автомобиль бізді қуып жетіп, солға қарай кетіп бара жатса, білеміз, ол бізді сол жақтан озып бара жатыр. Мына айнадан көріну керек. Егер ол көлік оң жақтан озып бара жатқан жағдай болса, онда оң жақтан байқаймыз. Қысқаша айтқанда, біз жанымызда, артымызда келе жатқан көлікті бақылауда ұстап отырамыз. Немесе біз өзіміз қатты жүріп келе жатырмыз, алдымызда бір машина келе жатыр, оны біз басып озып кеткен кезде, ол бізді артымызда қалып қояды. Ол кезде біз уже байқап отырамыз. Оны айтып отқан себебім, аяқ астынан машина аспаннан түспейді ғой. Ол машина бір жақтан келе жатады. Не болмаса біз өзіміз озып кеттік ол машинаны, немесе ол артымыздан бұрыннан келе жатқан көлік болған. Енді соңғы мына жолда бір жолақтан бір жолаққа ауысатын кез болады ғой. Сол кезде жүргізушілер мына айнаға қарайды, бірақ өкінішке орай әбден өзіне керек кезде ғана қарап жатады. Негізі ол дұрыс емес. Алдында ғана айттық қой, мына айнаға көз жүгіртіп отыру керек деген. Егер мына негізгі айнаға көз жүгіртіп отырсақ, онда керек кезде мына айналарға қосымша қарайтын ек. Көп жүргізушілердің бір несі, кемшілігі, мына айнаға көп қарай бермейді да, тек жанындағы айна жеткілікті деп соған көп сенеді. Сондай кездерде бір жолақтан екі жолаққа ауыса бергенде, немесе біреуді озар кезде айнасына қарайды, ешкім жоқ болып көрінеді. Орнынан ауыса бастаған кезде біреу сигнал береді, немесе Құдай сақтасын, соқтығысып жатады. Оған кім кінәлі деп жатқанда, енді кез келген кінәлі адам өзінің кінәсін мойындағысы келмейді ғой. Сондықтан айтады, сен соқыр зонада болып қалдың деп айтып жатады. Соқыр зона деген айнаның көрмейтін аймағын айтады. Ол соқыр аймақ болмау үшін, жалпы жүргізуші болмау үшін мына айнаға көз жүгіртіп отыруымыз керек. Енді біздің оқымыстылар кезінде айтқан, әрбір 5 секунд сайын қарау керек дейді. Яғни қаланың режимінде әр 5 секунд сайын өзгеріп отырады.
жаңағы қозғалыстың негізі келе жатқан көліктер деген әрбір 5 секунд сайын өзгеріп отырады дейді да, ситуация жаңағы жағдай жолдағы. Сондықтан бұл айнаға көз жүгіртіп әдетке айландыру керек. Жалпы сіздер рульге отырған кезде, ең алғашқы отырған кезде осы айнаға қарауды дұрыстап үйрену керек. Содан кейін жалпы мына отырған орнымыз, біздің отырған орнымыз мына рульға мысалы қолды қоятын болсақ, мен қазір арқасына сүйеніп отырмын, қолым деген жаңа жеңіл жетіп отыр. Егер мен қолымды созсам, онда білегіме дейін жетеді. Осылай болу керек. Қолымды түзу созған кезде, қараңыздар, түзу созған кезде ол мына білекке дейін руль жетіп тұр, рульдің үстіңгі жағына. Яғни ара қашықтық өте дұрыс. Егер біз өте жақын отырсақ, онда мына неміз шынтағымыз қатты бүгіліп отырады, рульға өте жақын отырамыз. Бұл негізі дұрыс емес. Ол адамдар кейде бастапқыда қорқақтап өте жақын отырады. Жақын отырған кезде арт жақтағы біздің неміз арқамыз сүйеніп отыратын. Одан денеміз алыстап кетеді да, ол кезде денеміздің бәрі қатып, жаңағы напряжение дейді ғой, напряжение болады. Напряжение болған кезде ол адам көп қателіктер жасайды. Сондықтан біз кішкене денемізді босыңқырап ұстап, мына артқа неге сүйеніп отыруымыз керек. Енді аяққа күшетін болсақ, аяғымыз мына педальға қойған кезде, бүйтіп қараңыз, мына аяғымыздың бүгілген жері, мына жері, 120 градустай болу керек. Өте жақын отыруға болмайды. Өте жақын отырсақ, аяғымыз да шаршайды. Сондықтан кішкене былай отыруымыз керек. 120 градустай осылай болған дұрыс. Енді педальға қарайық. Педальға қарасаңыз, мына жерде екі педаль бар. Екі педальдің үлкені мынау тормоз. Осы тормоздың тура астында мына өкшеміз тұру керек. Қараңыздар. Газды басқан кезде, газ деген мына оң жақта, аяқты бұрып қана басу керек. Көрдіңіз ба? Көрдіңіз ба? Тормоздың астында аяғымыз тұр. Аяқты негізі екі жаққа бүйтіп жүгіртуге болмайды. То есть былай қарай екі жаққа бүйтіп жүгіртуге болмайды. Өкше деген осы тормозда тұру керек. Тек бұрылып қана былай газды басуымыз керек. Негізі аяғымыз осылай қисық тұрады. Негізі жүріп отырғанда. Көбінесе біз жүріп кетқанда аяғымыз газда тұрады ғой, үнемі. Осылай тұрған дұрыс. Қауіпті жағдай болған кезде біздің аяғымыздың өзінің жаңағы жадысы бар ғой, неміздің орысша айтқанда мышечный память дейміз, сол мышечный памяттің память деген болады. Мысалы үшін сіздер деген телефон қолданасыз, аяқпен жүргенде мысалы аяқтың астына қарамайсыз ғой, баспалдақты, аяқтың өзі баспалдақты басады керек жерге. Телефонмен WhatsApp болсын, тағы бір жерлерге текст жазған кезде саусақтарыңыз жылдам жазады. Немесе домбыраны ойнайсыздар, пианино ойнайсыздар, саусақтарыңыз өзі біледі қай жерде басу керек екенін. Оның бәрі мышечный память дейміз. Сол сияқты мына аяқта да мышечный память бар. Егер аяғымыз көбінесе осылай тормозда тұрған болса, өкшеміз дәл осы жерге қадап қойсақ, өкшемізді өте бір қауіпті жағдай деген әр секунд сайын болуы мүмкін. Аяғым мысалы газда тұр ма, ала қойып тормозға қоя қояды. Көрдіңіз ба? Көп уақыт кетпейді, бірден қояды. Бұл өте маңызды нәрсе. Оны время реакция дейді, жүргізушінің жаңа реакцияға жіберген уақытысы. Егер біз деген аяғымыз әрбір бітсек, мысалы әйел адамдар мысалы өте биік шпилька киетін болса, ілініп қалады деген сияқты, тағы сол сияқты нәрселер кездесуі мүмкін. Сондықтан аяқ киімді әйел адамдар негізі сменный деймін, ауыстырып тұратын көліктің ішінде. Сіздер офиста жұмыс істеулеріңіз мүмкін, жаңа жақсы аяқ киім киюге тура келеді. Сондай кезде қосымша аяқ киім машинада қойып қойған дұрыс. Өкшесі жоқ, осындай ыңғайлы. Осылай аяғымызды қоямыз да, бұрып өстіп дағаландыру керек. Бірінші күннен осылай өздеріңіз дағаландырсаңыз, ертең ол аяққа қараудың да керегі жоқ, алды қарап отырамыз. Алдымыздан бір қауіпсіз жағдай болғанда аяғымыз өзі тормозды басып қалады. Осындай жағдай. Енді тағы да мен басқа да запистерді жасап отырам. Көп қыздар мына сұраған екен, соған байланысты мен жазып отырмын. Мына енді автомобиль біздің негізі бұл учебный автомобиль. Мына жерде бұл айна, мысалы үшін рульде отырған адамның айнасы, мына жерде тұрған тағы бір айна бар. Ол деген инструктордың айнасы. Одан басқа инструктордың мына жерде тағы астында педаль бар, ол педаль тормоз. Бұл жерде тормоз ғана қойылған, себебі бұл автомобиль автомат коробка болғаннан кейін бұл жерде бірақ тормоз педалі ғана бар.
Одан басқа автомобильдің сыртында учебный деген не бар, знактар бар, және мынандай айналар бар, кішкентай айналар. Бұл айна, мына кішкентай бұрышта тұрған айна қарасаңыз, ол арт жақ дөңгелек көрсетеді, мына жақтағы да сондай. И одан басқа тағы астында, жалпы айнаның астында тағы екі айна тұр, көріп тұрсыз. Олар арт жақ дөңгелек пен алдыңғы дөңгелекті көрсетіп тұрады. Бұл енді машинаны үйреткен кезде өте ыңғайлы. Жаңа бар жоғы тақалып келіп тоқтаймыз, парковка жасаймыз. Осы машинамен біз парковканы 5-ақ минутта жасап үйренеміз. Автомобильдің артында мінекей У деген знактар бар, бір емес екеу бар. Бірақ өкінішке орай осы жүргізушілер знакты көре тұра артымыздан жаңа дабыл соға береді, сигнал бере береді. Одан басқа мына артымда менің тағы не бар, бегущий строка бар, қазір алып қойдым негізі. Ол бегущий строкада жазылып тұрады, бұл за рулем курсант, не сигналит деп жазылып тұрады. Одан басқа тағы сигнал бере берсе, тағы бір пульт бар, қолымды ұстап отырамын да қоса беремін. Енді сигнал берсең, жаңа камера түсіріп алады деп. Мына жерде жақынырақ қарасаңыз, артында камера тұр. Камера деген ол автомобильдер түсіріп тұрады. Кешке таман ол флешкадан аламын да, өзім арасынан кесіп алып, содан кейін Қамқор.ком KZ деген бір сайттар бар, тағы бір сайттар бар. Жаңа айыппұл төлететін сол сайттарға лақтырып жүремін. Енді жүргізушілер ренжімесін. Амал жоқ, сөйтуге тура келеді. Өзімізді өстіп тәрбиелемесек, кім бізді тәрбиелейді? Негізі бір депутат ағамыз айтқан екен, дұрыс айтқан екен. Бізде осы көп осы жалпы біздің ережені бұзу дейміз ғой, жол жүру ережесі болсын, жай басқа кездегі ережелер болсын, коррупция болсын, тағы басқа нәрселердің бәрі осы қайдан дейді, біздің осы мәдениетіміздің төмендігінен дейді да. Сондықтан мәдениетті болуға тырысайық ағайын. Егер біз жолда мәдениетті болсақ, ешқандай апат та болмайды, ештеңке де болмайды. Мына жерде мысықта жүгіріп жүр, ойнап. Осымен осы немді аяқтайын, сабағымды. Сіздерге тыңдағандарыңызға рахмет. Өздеріңіз комментарийлеріңізді жазып отырыңыздар. Кез келген комментарий, жақсы болсын, жаман болсын, ол біз үшін өте керек нәрсе. Рахмет, сау болыңыздар.